ойы жасалған ядролық сынақ дегелең тауының құрыштан құйылған алып денесін жермен жексен етті. Түгін тартсаң, майы шығатын дала төсін алапат отпен жүндей түтіп, күлдей жүрған қиянатты бүгін ешкімде ешбір себеппен ақтай алмайды. Құнарынан айырылып, қу меденге айналған жер ананың жарасы да сол жерді мекен еткен бейкүнә халықтың қанына сіңіп, өзегіне түскен дерт әлі жазылған жоқ. Армысыз қадірлі көрермен, эфирде жанашыр хабары. Бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымын ядролық сынақтың салдарынан бойына дерттен деген жандардың тағдырын арнамақпыз. На казахской территории там что? Семипалатинске полигон. Байконуре космодром. В Орале я. Как жить казахам? Что они убивают в утробе? Целую нацию. Нацию убивает. Я в тех местах была. Мне было очень тяжело. Когда нет глаза, когда нет неба, рождается нет неба, нет на голове волос, нет руки. Ну как, нет ноги? Что это значит? Кого надо спросить? Кому надо говорить? До какой инстанции нужно дойти, чтобы услышали боль, горе, трагедию целой нации? Он айтайын балам. Біз особый секрет деген болады өте жасырын. Өте жасырынды 20 адам, 30 адамды кіргізеді, содан сынайды. Алдыменен сол жаңа ұстайтын қарудың салмағындай салмақ береді. Оның ана жаңа жүрістірісі, оны ұстап апаруы, оны орналастыруы, соған қалай жүреді, қалай қояды. Соның кейін бункер деген болады. Бункердің есігінің қалыңдығы 2 метр. Жаңағы атылған кезде бункердің ішінде отырасың. Былайша айтқанда құлағыңда бүтін денеңде сол құстың сүтінен басқаның бәрі, тамақтың бәрі бар. Бірақ содан аман есен шыққаннан кейін, жаңағы қару жарылып шығасың далаға, шыққаннан кейін есен кіріп ұзақ уақыт. Бірақ дала дейтін дала да жоқ, бәрі жер асты. Жер астында құбылыс болғаннан кейін енді оны бұрын айтпаушы едік, енді көзіміз көрген нәрсені кішкене шет жағасын толық айтпай ақ қояйын. Ішінде оның пойыз жүретін темір жолы да бар. Ішінде оның кәшегері 200-150 метр тереңдікте жарылады. Ол жарылыстың бәрі жайдан жай жарылып қалмайды ғой. Енді бір ғана несін айтайын, бір килограмм, бір тонна килограмм дейді. Соның өзі 30 мың тонна жаққан көмірмен тең. Сонда көз алдарыңа елестетіңдерші, 200-180-400 келі жарылыстар болды. Сонда қандай құдіреті күшті нәрселер. Жердің өзі дірілдеп тұрады. Оны сол кезде біз былай сыртынан да ішінен де көріп жүрген адам ретінде іштен айтып, аузын толтырып айта алмайсың, көзің көргенде бір нәрсені не қылмайсың. Оның үстіне менің өзім коммунист партбилетім болды. Партбилетпен тіпті керемет қиын күнде қол қойғызып отырады. Өте қауіпті. Менің сонда бір нәрсеге көзім жететінде жетпейтінде бір нәрсе бар. Адамға осы құрлық қастық жасап, соған неге жағдай жасамаған осыны күні бүгінге дейін шешімін таба алмай жұмбақ ретінде осыны бір ішімде қалатын нәрсе осы. Осыны неге жұмбақ қылды, неге соған жағдай жасамайды? Енді менің алатын пенсиям 95 мың теңге. Енді анау 400-500 километр жердегі сол әскерде болғандардың алатын 200 мың теңге. Сонда менің жазығым не? Маған бір-бір жапырақ қағаз, бір-бір медалым берді. Алар ар жағында негізі ештеңесі жоқ. Осы жер мені қинайды. Осы сол жердің халықтың көріп жатқан қиындығын, сол жердің әрбір адамдардың зардап шегіп жатқан адамдардың қиындығын бір көретін көз, еститін құлақ болса, осы телевизор арқылы, осы халық арқылы үндеуім емес, әшейін адам, сол қиналып жатқан адамдардың бір аз болса да жағдайын шешетін бір неге жеткізсе, үміттерін үзбесе сол, осы бір азғантай жарық дүниенің үмітін үзбесе екен деген тілеуім бар.
Кәкім Ақсақал 1949 жылы Қытай жерінде дүниеге келген. 62 жылы шекара ашылып, шеттегі ағайын бергі бетке өтуге мүмкіндік алғанда, ол да ата-анасымен бірге атамекенге қоныс аударады. Балалық шағы Семей облысына қарасты Аягөздің Майлин ауылында өтеді. Орта мектепті бітірген соң, Таскескендегі кәсіптік техникумға түсіп, 3 жыл білімін шыңдап, механизатор мамандығын меңгеріп шығып, әскерге аттанады. Мәскеудің Серпухов қаласына түскен жас солдат бір айға толар-толмас уақыт ішінде қайтадан Қазақстанға Семей полигонына келеді. Алғашында ештеңе түсінбегенімен уақыт өте келе бәріне көзі жетеді. Жабық көлік, жасырын іс, аса құпия әскери қарулар, ядролық сынақ алаңы. Дерт денеге осы кезден бастап жабыса бастады. Оның қиындығы қандай, оның зардап шегіп жатқаны қандай, қандай өмір сүріп жатқаны, одан дәрі-дәрмек таба алмай, нан, бір жапырақ нан таба алмай жатқаны, қаншама семья, дәрі-дәрмекке күйі келгендер, жұмыс істей білгендер, содан алып өмір сүрді де, ал анандай әлгі жаңа қолы қысқа, ақылдан кемсі адамдар, қаншама адамдар өмірден өтіп жатыр. Асыл бөлгендер қаншама, қаншама жастар өзін өзі құртып жатыр. Бұл семьяда тіпті түбегейлі семьясы жоқ болып кетті, көзіміз көрді. Енді осыдан әсіресе Семей маңайындағы, Семейден жайдан жай адамдар көшіп кеткен жоқ. Тағдырына талас сол өмірді, арғай өмір сүргім келеді. Біраз осы өмірім қалса екен деп, сол үшін көшті жан жаққа. Сол үшін өмірімен таласып көшті. Мен аштықты да көрдім, атылған оқты да көрдім, жанған отты да көрдім. Сондағы ең ауыртпалық адамның осы күнкөрісі, қазіргі күнкөрісі, біздің баяғыда коммунизм, коммунизм дейді, қазіргі күнкөрісіміз нақты коммунизм. Қараңызшы, бәрі бар, не жоқ, түгел бар. Түгел. Бірақ же, бір нәрсе адамға жылылық жетіспейтіні осы. Кәкім Ақсақалдың көзбен көргенін естудің өзі сондай ауыр. Денең түршігеді. Ең сорақысы, бұл зұлматтың салдары 3 ғасырға дейін созылатын ғалымдар да дәлелдеген екен. Ауру, ауа, су, қан арқылы ұрпақтан ұрпаққа беріле береді. Кәкім Хамзаұлы мен Күлбағи Шамбылқызы екеуі сүйген 5 перзенттің 3-і өмірден ерте озған. Көңілінің көктеміне айналған 4 айлық немересінен де жақында көз жазып қалды. Себебі сол Семейдегі жарылыс. Бұл балалардың ауруы алдымен білінбейді. Білінбей ауыратын себебі бір әшен осы ойнап күліп жүреді де кішкене бір ауыздарынан, не демалыстарынан бір қан тамшылайды. Содан кейін сол қанды қысады болды. Көп уақыт алмайды. Қанды қысады, сонымен кете береді. Мына оны міне бірнеше рет қан қысты. Алматының профессорларына рахмет. Солардың қарап жатқан енді бір жағы ақшада, ақшаның да көмегі болған шығар, менің де табыс көзім. Оның кейін адамның бір жылылығы, әсіресе осы дәрігерлердің бір жылылығы адамды түсіне білетіні. Адамға мен жалынып, кейінгі осы ұлыма жалынғаным соншалық. Осы адам, осы балам тірі қалса екен деп едім, тірі қалады ата. Бірақ бір нәрсе есіңізде болсын. Балаңыз аяғын кестіргенге қалай қарайды екен деді. 10 күндік өмір қалды дегенде балама кеп айта алмай біраз тұрып қалды. Содан кейін айттым балам, не істейміз деп, әке кестірем аяғымды. Содан кейін 6 сағат, 7 сағат, 8 сағат дегенде бала қайтадан телефонға шығып бір ауыз сөз сөйлегенде, білесіңдер ме мен? Бүткіл дүние аман қалды міне. 2 кішкентай сәби келіп жатыр. 3 жылым кетті, 3 жыл келді міне. Бір қызы бар, Тәуба. Енді сол басқа да соны көрмесін. Осы атымды көрсетпес екен. Соң бір күн 2015-те таңертең жұмыс істеп жатып, кешкісін үйге қайтатын кезде мына аяқтан былай қарай суып бастады. Содан үйде жаттым, әйелім таңертең шай берейін деп оятайын деп аяғымнан ұстап қалып өмірден өтіп кетті деп үйге жүгіріп барып әкеме шешем шақырып аяғым мұз
Күйеуім өмірден өтіп кетті. Енді істедік. Келсем, ақыры терең ұйқыға кетіп, көзімді үйтіп ақырын ашсам, үшеуі басымда жылап тұр. Ой, не ол? Жай жылап тұрсыңдар ма? Десем, сен өмірден өтіп кетті деп ойладым. Сол шынымен де өзім бүйтіп төсектен тұрып, жаңағы аяғымды ұстасам, аяғымды сезбеймін, мұз болып кетті. Содан ана дәрігер 103 пен скорый шақырам, алып барады. Рентгенге түсіреді, мында апарады рентгенге түсіреді. Ағашыңызбен жатыңыз, деп сол шынымен жатып едім, аяғымды ұстасам. Ағашыңыздың тамырыңыз бітеліп тұр деп. Содан ойбай не істейміз деп, областной алып барайын, областнойда жасайды. Воздушный деген тағы да бір шлангілер жалғап көрді, тамырдағы. Мына жерге дейін келді енді. Қан кішкене жылып, аяқтың түсі де өзгеріп кетті. Роза болма бір бәле болды. Сүрленген ет сияқты болып, шіріп кетеді екен деп қорықтым. Енді болмаса аяғыңызды кесеміз, дайындала беріңіз деді. Іштей дайын емес, жаңағы аяқпен күнде жүріп жүрген. Өзің ешкімге мұқтаж емес. Аяғымды кессе кімге жалынамын, кімге қарайды? Мен әйелім жас үйленіп жатырмыз, әйелім екі қабат, баламмен бұл тастап кетемін ба? Неше түрлі ой болып кетті. Мен не болса да нәртәуекел енді Құдайға сенген адамбыз, көрейік не болса да. Сонымен әйтеуір таңертең операцияға дайындалдым. Інім келіп ол жылап қасымда. Сөйтіп тамырды кесіп алып тастады да басқа тамыр салып. Одан жақсы болып жұмыс істеп, енді жеңіл желпі жұмыс істеймін, көше сыпырып айттым. Солармен жұмыс істеп едім. Үйге келіп аяқ астынан ішімнен қан кетті. Оны операцияға барып тағы да түстім. Операцияға барып реанимацияға түстім, реанимациядан қан құсып. Тағы да орнымнан тұрған кезде қан құсқан кезде барып үстімде киімімді бәрін шешіп, реанимацияда тығып жатқызып. Внутренне кровать тишине кетипти деп. Сонымен дәрі дәрмек ананы ұшып қайтадан орныма келіп. Жұмысымды қайтадан ары қарай жалғастырып отырамын. Аяғым тағы да мұздады. Уже болмай кетті де үйге келіп әйелім айтты, аяғым болмай қойды. Мынау не болады екен? Түбі жаман әйтеуір. Жаман ауру деп. Соны әкемеге айтып едім, әкем айтты, біз семей полигонымыз. Осы полигонның зардабы балам. Баяғыдан бері саған айтпап едім. Беті жабық күйінде қалсын деді. Бала кезімде білемін, мынандай бір корочка берген сол сандықтың түбінде жатады. Әкемнен сұрайтын, әкем үйіне қағаз сыртында полигонның суреті салынып тұрады. Әкем оны не қағаз? Ой, балам оны не қаласың, жата берсін. Күндердің күнінде бір керек болады. Мен шапқылап жүргеннен кейін ойлады ғой, енді үміт алдым. Үмітсіз шайтан, бәрі дұрыс болады. Өз алдында жұмыс істей берсін, қызметін жасай берсін деп. Сол тиын тебемді алып келемін, мәзімін әйтеуір. Әкем мынау өзімізге жететін. Бүгін мынша таптым, анша таптым. Ел қатарлы сол жүгіріп өзімнен өзім. Ешкімге мойынсынмаған адаммын. Өзіммен өзім тәрбиелеп, өз өзімді дайындай бер. Бір күн аяғың кетіп қалса, әйелін тастап кетсе, әке шешем мынау тастап ешқайда кете алмайсың, тағдырдан қашып кетпейсің. Нәтижелеріне сүйенсек, иондалған сәуле кесірінен пайда болатын ауру көп. Радиация алғандар түрлі сырқатқа шалдығады. Жиі кездесетіні қатерлі ісік, аяқ қолдың кемтар болуы, іш құрылыстың улануы. Серік Кәкімұлының да қан тамырлары бұзылған, іш құрылысы төмен түсіп кеткен. Соның салдарынан сол аяғын кесуге тура келді. Өйткені оның өміріне қауіп төнді. Қанша қиыншылық көрсе де жарымжан жан жасымауға тырысады. Алайда көкірегін қысқан ашы өксікті көз жанарынан да ұқтық. Мен өз өзімді рухани дайындаймын. Кітап оқимын, ана жерден мына жерден ізденемін. Сәке бұлай болмайды, бұлай. Аяғы жоқ итте, мысықта өмір сүріп жатыр. Сен өз өзіңді талпындыр, өз өзіңді жоғалтпа. Бұл сен Алла тағала жаратқан, бірақ сен мойынсынбай еш нәрсеге. Сен өз өзіңді рухани дайындасаң, жеңбейтін амалын қамалғанмын. Кей кезде болды, түн ішінде тұрып уысы шүрігім келді. Жаныңа батады, ұйқы жоқ. Өзімен өзім бүйтіп айнаға қарап, терезеге қарап.
Кәдімгідей қиялдап кетесің. Мен басымда мынандай бар ғой, неғып бұндай болып отыр? Бұл неге осындай болды? Таңертең тұрсам, мына жағым ақырын күйдіріп баратыр сол аяғымды сырты. Сол ақырын әйелім тұрыш бар, шай жүндік пешті алдап солап жібердім. Сөйтіп көрпені бүйтіп ашып қалсам, мына жерден былай қарай күйіп келеді. Ет жоқ былай. Мына жер бүйтіп ашылып қалған. Көрпені ақырын жаптым, нәскиімді білдіріп тез-тез киіп. Дайындашы, шайың бар ма деп, өтірік шайың ішінде далаға шығып келейінші деп, сон әкемді барып құшақтап әке. Өтірік еркелеген болып бетімнен сүйіп. Әкем машинадан от алдыршы, бір қыдырып білейікші екенбізді. Сізге қайда барамызды? Аяқ астынан не болып қалды? Ой, бір бой жазып білейікші деп, сол алжын деп. Больницаға алып келдім, әкем мына жерде. Осы жерге келдік деп. Өй, не болып қалды аяқ астынан? Әке дайындала бер. Тірі қалсам, көрісерміз, көріспесек бір алда жар болсын. Есікпен екі ортада ғана бүйтіп кездесіп, жайып жауап. Әке, бәрі жақсы болады, Құдай қаласа. Қайтып келемін. Үшеуін жоғалттым балам. Төртіншісі сен. Қайтыңды білмеймін маған жеңіші деді. Соны мен әкеме қарадым да жарайды әке. Жай ғана жымиған болып. Іште бірақ істерің сынып кетпесін, іштегі рух сынып кетпесін деп өз өзім жетіктеп естен кірдім да. Не туысым емес, не ағаларым емес, әйтеуір бәрі мен сияқты ауырып жатқан адамдар ішіне кіріп өзіме бір адам тауып алайыншы деп соны бір бүйтіп бір терезеден қарасам бір үлкен кісі жатыр екен. Атам мен апама ұқсап кетті, қасталап құшақтап бауырына басып өй балам не болып қалды бүйтіп басымызды аға осылай аяқтан айырылайын деп келдім. Аямды кесетті күнде соған келдім деп. Ей, мужиксің ғой, стал, басыңды көтер, өлмейсің. Өлігі адам Алла жазылмаған шығар, көретін жарығым болса көрерсің. Неше балаң бар? Екі балам. Екі балам бар көрген. Осы бұйыртса үшіншісін көрейін деп тұрмын Алла қаласа. Жарық дүнием болса көрерсің, бәрі жақсы болады. Мойынсынбасам Аллаға. Коляскамен кетіп баратырмын, артыма қарап қоямын, ешкім жоқ. Сап-сау жүріп сол артыңа қарап қоясың әйтеуір. Аяққа қарайсың, аяқты қиғың келмейді. Өмір жүк келе жатқан аяқ. Сөйткенде ақырын дайындала беремін, кестік деп. Әйтеуір етті жұлқып жатқанын білемін, одан кейін ұйықтап кеттім талғасып. Сол ұйықтағаннан білмеймін қанша сағат ұйықтағанын. Әйтеуір басым жаңағы үлкен кісі орысын деп басымды сипап, е амансың ба деп. Сол бетін көріп, е аманмын, аманмын деп. Жақсы болып кетеді. Саспа. Сол аяғым қайда десем, орнынан тұрып көргің келе ма, көр. Мұндай көрпені ашып қалдым, шошып кеттім де қайтып жауап. Адамның денесі бәріне көнеді екен де, бірақ ми көнбейді екен. Ми іздейді екен. Бақайларым ұшаған сияқты болып, жүгіріп орнынан тұрғым келіп кетеді. Кей кезде ұмытып кетемін, түнде тұрамын да, төсектен құлап кетемін. Әйтеуір қайтадан салып қояды, сөйтіп әйтеуір орнынан да келді. Аллаға шүкір қазір. Осы әйелімнің арқасы, әкеме шешемнің арқасы поддержка беріп. Дүниенің бар тоқтап қалды ғой. Балалары ішіп жем емес, әсіресе ауру айландырып кетті. Осы ауру білдіртпей, мен сырт көзге бүйтіп ауырмағанменен ішкі құрылыстары қатты тегеуіріме жетті. Бір дәріні қайталап айтайын, 98 мың теңгеге дәрі алғандар бар шығар іштерінде. Мен 98 мыңмен қаншама дәрі алдым. Қазір көрсеңіз үйде дәрінің несі бар. Енді міне күнделікті дәрі ішіп отыр. Күнделікті дәрінің өзі бүгін міне жаңа барып келді, 30 мың теңгеге дәрі алды. Ана қанды сұйылтып тұрады, қанды сұйылтып болса, тоқтап болса тағы кетіп қалады өмір. Кәкім ақсақалда бәрі болды. Жақсы қызмет, жақсы үй, жаңа көлік. Бір отбасын асырауға толық мүмкіндігі бар еді. Тек мына қырсық бір айналдырмай, шыр айналдырып тұрып алғаны болмаса. Үміт артқан балаларының ем домына деп, қолында бар дүние мүлкін сатуға тура келді.
дертке дауа дейтін дәрі-дәрмектің бағасы тым қымбат. Күрмеуге келмейтін тұрмыстың қысқа жібі банктен несие алғызып, қарызды көбейтті. Ол да өтеусіз тұр. Шеттей балапандардың бірінің артынан бірі ана дүниеге аттанып кете баруы күлбағы ананың да жүрегіне жүк болды. Ақыл есі ауып, жиі есін жоғалтып алады. Ауру жармен мүгедек баласын сүйреп, пәтерден пәтерге көшіп қонудың өзі бір қиямет. Баспананың жоқтығы да Хамза ұлының жанына қатты батып жүр. Күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырылды. Бір шаңырақ бұйырса деген армандары бар. Жаңағы айтарым, соғыс ардагері не бізді теңестіріп, теңестіріп сол үшін Семейге жүргелетін, біз негізінде соғыс ардагері ретінде теңестіріп шығып жатыр. Мен әсіресе полигонның өзінде мен сол соғыс ардагерін алсам, оның кейін мен енді басқаша адам болып шығамын ғой. Соғынға теңестіре алмай сол жүгіріп жатқан себебім осы екен. Әсіресе полигонның зардабын шеккендерге қатты көңіл бөлсе. Чернобыль деген бір-ақ рет жатыр. Анау 40 жыл бойы көз алдарыңа 40 күн қандай, бір күн қандай. 40 жыл бойы зардап шеккендер тіпті семьясы түбегейлі жоқ болып кеткендер алды. Осы бүкіл халықтың алдында өтірікші болмайын. Көзіммен көріп, мына қолыменің атомдық бомбаның несін ұстаған адам білетінді айтарым, оны қайтадан қайталық берсін. Ананың жаңа қаруды қолданған кездегі зардабын көрсеңдер, оның шыққандағы боранын, оның шыққандағы дауылын, оның шыққандағы отты лебін, оның шыққандағы оның чуғылын, оны әрбір адам көз алдын елестету мүмкін емес. Мына құлағыммен естіп, мына көзіммен көріп, мына қолыммен ұстаған адам ретінде айтамын, қайталанбасын. Қайталанбасын сол. Арманым, астыма бір кішкене көлік, бір баспана болса, арманым сол. Кредит болса да бір көлік алғым келеді. Оны өзім үшін алғым келмейді, ана жаңағы ұлымды немерелерімді бір жерге апарып қайтып әкелгенге сонан сорланбасыншы, жанына батпасыншы деп сол. Басқарманым жоқ. Бұл отбасының мұңын тыңдап, жағдайларын көзбен көргеннен кейін біз де жан жаққа хабарласып, жанашыр ағайын іздедік. Қайырымды жандарға хабарластық. Алла күтпеген жерден ризық беруші. Қарекет қорының ұжымы аз уақыттың ішінде үйлі етеміз деп қуантып отыр. Ардақты ағайын, бұл отбасы кез келген көмекті қабылдауға дайын. Жұдырықтай жұмылып, өз үлесімізді біз де қосайық. Жоғары радиация алғандықтан үздіксіз ем қажет, оған қомақты қаражат керек. Кәкім ақсақалдың көз жасын құрғатып, қол үшін созам дейтін ағайын болса, төменде тұрған нөмірлерге хабарлассаңыздар болады. Қасиетті айда жасаған қайырымды істеріңізді Алла еселесін, оразаларыңыз қабыл болсын. Адамға адам жанашыр екенін ұмытпайық. Жанашыр адам өзіңмен бірге туған, бір анадан туғанның өзі кей кезде жанашымайды. Себебі қалай? Әркімнің өзінің бір несі болады екен, мен бұл өмірде көргенім. Әркімнің өзінің жетіспеушілігі болады екен. Әркімнің өзінің бір артықшылығы, бір кемшілігі болады екен. Оны біз көп нәрседе былай байқамаймыз екен, басымызды қиындық көргенде байқайды екенсің. Жанашыр адам көп. Көп нәрсе әйеліме үміт артамын, өйткені әйелім қасымдағы жолдасым мықты болмаса, бұндай ұрпақ мықты болып, әкеме шешеге байланысты ғой. Менің арманым осы екеуі үш төртеуінің бір